Енді ғайбаттан емделудің мына факттеріне қатты мән беріңіздер. Ғайбат айтайын деп тұрғанда, осы 6 фактті жүрегіңізге былай қойып алыңыз да бас тартыңыз. Біріншісі, бұл әрекет Алланың ашуын тудырады. Мысалы, Алланың мейірімі бізге қатты қажет, себебі Алланың мейірімімен ғана біз не істейміз? Жәннатқа кіреміз. А егер Алла ашуланса, қайда кіреміз? Тозаққа. Алла ашуланса, мәңгі бақи ашуланудың астында қаламыз. Алдында да айттым, Алла ашуланса, бүкіл жаратылыс бізге ашуланады. Енді жолы болмайтын, үнемі тығырыққа тіреліп, қай нәрсені бастаса да бақытсыз болып жүретін адам, онда ойлану керек та, мен нені дұрыс жасамадым деп. Екінші, бұл ғайбат деген нәрсе жақсылықтарыңызды жейді де, жамандықтарыңызды көбейтеді. Жақсылық жасау өте қиын. Намаз оқу оңай емес. Ораза ұстау оңай емес, Құран жаттау оңай емес. Бірақ біреуді айта отырып, сол бір қиналған моменттеріңіздің барлығын шашып жіберу кішкене бір жаман. Үйдің бәрін генеральный уборка жасап, құтты үйге келіп қайтадан батпақ пен нәжастардың бәрін шашқан секілді. Одан кейін сен өлексе жейсің, харам жейсің. Енді ойлаңыз, тіпті кішкентай харам дүние бұлай ішке түсті ма, дұғаңыз қабыл болмайтынын білесіз ба? Тәубеге кедергі болатынын білесіз ба? Құтты шошқан етін жеп жатқандай. А мұнда сіз шошқан етін жесеңіз, сіз өзіңізге ғана зиян беріп жатсыз. Ғайбат айтумен сіз екінші адамға да зиян беріп жатсыз. Одан кейін өзің қандай дәрежеде екенін белгілі болады. Бағанағыдай. Сіз өзіңізді тек жамандықты көретін, жамандықты тілеп қалған адам боласыз. Одан кейін біреудің айыбын ашқанда ең бірінші ұят сезімі өзіңізге қосылу керек. Себебі ол айып менде де бар деп айту керек. Одан кейін жүрегі ауру, ашу, кек, қиянат деген менің бойымда бар екен ғой, мына жүректі емдейін дейсіз. Сәл жүрегіңіз қысылып қалсын, қазір ертең-ақ кардиологқа жазыласыз. Бірақ ғайбат айтсаңыз, кардиологқа жазылмайсыз. Оны емдемейсіз, өткізіп жібересіз да, бірақ сіздің рухыңызды ол былғап жатыр. Енді ғайбатты ең бірінші тілмен емес, жүрекпен бірінші жек көру керек. Сосын тіл оған бойсынады. Мен және уақытқа қатысқан қыздар бар ма? Қолын көтерсінші. Жүрек әскерлерін айттым ғой, сол кезде түсіндіңіздер ма? Жүрек бүкіл денені басқарады. Соны жүректі басқаруды үйренсеңіз, тіл тыйылады негіз. Енді біріншіден, бірінші сөзіңнен алдын ойыңды түзе. Ең бірінші сөйлейін деп жатқан кезде, оны 10 рет ой елегінен өткізіңізші.